Армысыздар, ардақты ағайын, жетсу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Жадыра Серікқызы және суда дырмашы Айгүл Жұмашқызы. Алакөлде тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай жаңа аллея ашылды. Енді жергілікті халық бос уақытында сонда ағыдырып серуендейтін болады. Демалыс орнының ашылу салтанатына тілшілеріміз де қатысып қайтқан еді. Ендеше дайындаған бейнематериалдарына назар аударалық. Бұрын мына жер күл-қоқыстан арылмайтын, айналасы бірер айдың ішінде адам танымастай өзгерді. Жаңадан демалыс аллея салынып, енді міне халық игілігіне беріліп отыр. Ішінде бар жағдай жасалған, әсіресе бұған жастар риза. Спорттық жаттығу алаңдары да бар. Бұл өз кезегінде саламатты өмір салтын қалыптастыруға сеп. Ал аға буын үшін таза ауамен тыныстап, серуендеуге әрі сырласқанға таптырмас орын болмақ. Қала тұрғындарының көңілдері шаттықта. Бұған себеп болып отырғанда мына аудан орталығынан көбел шоғырланған жерден аллея ашылып жатыр. Бұл аллея атынан маңызы мына салынған дүние кендеу деп мен өзім ойлап отырмын. Себебі тек қана бұл жүріп өтіп кететін жер емес, бұл жерде балалардың ойнайтын, үлкендердің демалатын, дене шынықтыру және басқа жан жақты ойластырылған бір кешен болып тұрғанына көзім жетіп отыр. Аллеяның құрылысын Алакөл жылу мекемесі мамыр айында бастаған. Бүгінге олар жоспарланған жұмыстың бірінші кезеңін аяқтады. Қараша айының соңына дейін толығымен бітіреміз деп отыр. Демалыс орнында спорттық және ойын алаңдарынан бөлек велосипед жолы да қарастырылған. Айналасы абаттандырылып, көгалдандырылды. Шағын сәулеттік мүсіндер де аллеяға ерекше көрік беріп тұр. Сегодня мы открыли жұмыстарды тез арада бітіруге тырысамыз. Бұл аудан тұрғындары үшін жақсы демалыс орны. Кез келген уақытта келіп спортпен шұғылдануға барлығы жасалған. Тек осындай керемет аллеяны тұрғындар бұзбай, жақсылап қараса екен дейміз. Алакөлдіктердің қуанышында шек жоқ. Қалаған уақытта барып, демалып қайтуға болады. Көктемде мына тұрған субырқа қыске қосылып, аллеяның ажарын аша түспек. Айналасына заманауи жарық шамдары да орнатылған. Мектеп, бірнеше бала бақшалар осы төңіректе. Енді соның балалары да, тұрғындары да, ата-аналары да келіп өшірге демалып, жаңа өшірде үлкендер, біздің құдастарымыз, мына жердегі тренажерларға отырып, буындарын босатып, кәдімгідей риза болып жатыр. Санаторийға барсаң, осыған бәріне ақша төлеу керек дейді. Мына жерде үйдің жанына шықтығы, өшірге келіп, немерелерімізді ойнатып, жүгіртіп қойып, біз өзіміз демалып, әңгімелесіп отырсақ, бұл не деген тамаша, бұл қандай жақсы ойменен жақсы шешім қабылданған екен, іске асырылған екен деп айтып жатыр. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына тарту ретінде жасалған жаңа аллеяның жалпы ұзындығы 525 метр. Демалыс орны 90 айында толығымен пайдалануға беріледі. Жадыра Медетбек, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан. Осыған дейін өңіріміздің 15 ауданын аралаған облыстық комиссия бұл жолы Қаратал ауданына барды. Күзгі санитарлық тазалық айлығы аясында атқарылған жұмыстармен танысты. Толықтырып тілшіміз тарқатады. Қаратал ауданындағы ең үлкен ауылдық округтердің бірі Бастөбе, 3000-нан аса тұрғыны бар. Тазалық мәселесі негізінде комиссия өкілдері бірінші кезекте күл-қоқыс полигонына барды. Бұл жердегі Үштөбе қаласы мен бірнеше ауылдың тұрмыстық қатты қалдықтары төгіледі. Жалпы жылына 5000 тоннаға дейін қоқыс жиналады. Сонымен қатар тексеру тобы ауыл ортасындағы қос қабатты баспаналардың да ауласын тексеріп шықты. Мәселен, мына тұрғын үйдің қоқыс төгетін жәшіктері толып қалған, айналасы да шашылып жатыр. Тұрғындар ақшасын уақытылы жинамағандықтан тұрмыстық қатты қалдықтар айына бір рет ғана сыртқа шығарылады екен. Бұл үшін жауапты адам тұрғындардан толық ақша жинай алмай жүр. Сондықтан қоқысты шығаратын көлік те жоқ. Бұл ауламен өзіміз жүріп демаламыз ғой. Сондықтан көршілеріме жиі айтамын, толық жинап берейік деп. Әйтпесе мына қоқыс осында айлап жата бермек. Бұл жиналған қоқысты бір жолға әкімдік өкілдері тазалап беретінін айтты. Ал егер мұндай жайт тағы да қайталанатын болса, құзырлы мекемелер тарапынан тиісті шаралар қолданылмақ. Бұл жерде қоқыс салатын екі контейнер отыр. Бүгінде бізде көлік жетіспейді. Сол себепті қоқыс шығару жұмысы қиындап кетті. Бұған біз жауаптымыз. Қоқысты бұлай қалдырмаймыз. Бірер күнде барлығын шығарып тазартамыз. Көктемгі санитарлық тазалық айлығы кезінде комиссия тарапынан жасалған ескертулер бұл жолы ескерілген. Тазалық сақшылары солардың барлығын тексеріп шықты. Мәселен, Ілиясе Сембердин атындағы мектеп алаңы, қала сыртындағы бұрынғы өзен арнасы күл-қоқыстан түгелдей тазартылған.
Дегенмен кемшіліктер де әлі бар. Ескертуге құлақ аспаған кейбір тұрғындар көшеге қоқыс төгулерін тоқтатар емес. Енді жергілікті билік айыппұл салып, одан қалса 10-15 тәулікке қаматпақшы. Өйткені тәртіп бар жерде тазалық болады. Бұдан бөлек тексеру комиссиясы ашық жатқан мына электр торабында сынға алды. Алайда әкімдіктегілер бұл жеке меншіктің иелігінде екенін айтады. Бұл тұпы енді неге жеке меншікке алынған не ғой? Бұрынғы заказерно, қазір енді ол заказерно жоқ. Сондықтан мынада енді иесі қалып тұр. Жолдарын іздейміз, қарастырамыз, бірдеме. Комиссия мүшелері Балқып пен Ескелді ауылдық округтеріне де ат басын тіреді. Елді мекендерде жиі өткізілетін сенбіліктердің арқасында көшелер таза, уақытылы жиналғаны байқалады. Ана Ескелді ауылы бойынша қоқыстарды осы жерге жинаймыз. Содан кейін келісім шартымыз бар. Бастөбе ауылдық округінде орналасқан арнайы қоқыс төгетін қатты тұрмыстық қалдықтар полигонымен сол жерге шығарып тастаймыз. Шамапыз. Көктемде біз 58 тонна шығардық, әлі нәрадан бір 50 тоннадай шығады деген ойымыз бар. Қаратал ауданы бойынша санитарлық тазалық жұмыстарын атқаруға аудан бюджетінен 3 миллион теңгеден астам қаражат бөлінді. Аптасына екі рет сенбіліктер ұйымдастырылып, 300 тоннадан аса күл қоқыс сыртқа шығарылған. Жалпы тексеріс қорытындысы бойынша тазалыққа жауапты мекеме қызметкерлері анықталған барлық кемшіліктерді жуық арада жоямыз деп сендірді. Аялым Сансызбаева, Тимур Байбосынов, Жетісу арнасы, Қаратал ауданынан. Еліміздің әр азаматы заңдағы өзгерісті білуі тиіс. Осы ретте Жолдасбеков атындағы экономика және құқық академиясына елордамыз Астанадан заң ғылымдарының докторы профессор Марат Қоғамов келді. Ол студенттерге қылмыстық заңнамалар туралы дәріс оқыды. Айтуынша 2014-2016 жылы аралығындағы қылмыстық кодекс өзгерістерге толы. Мәселен, жоғары сот атауы кассациялық сотқа ауысты, ондағы заңнамалар қорғаушылар мен прокуратура қызметкерлері үшін қолайлы деді ол. Сондықтан профессор жастарды заң бойынша барынша сауатты болуға шақырады. Айта кетейік, Марат Қоғамовтың осы күнге дейін 200-ден аса мақаласы баспасөз беттерінде жарияланған. Сонымен қатар қылмыстың процессуалды кодекс туралы 4 кітабы жарыққа шыққан. Приехал сюда для того, чтобы встретиться. Бұл кездесуде мен студенттерге еліміздің қылмыстық кодексіндегі өзгерістер жайында өзімнің тәжірибеммен бөлістім. Менің ойымша, қазіргі жас ұрпақ заң жағынан сауатты болуы керек. Сондықтан өз құқықтарын барынша білу міндет. Мұндай жиын бірінші рет ұйымдастырылған. Енді алдағы уақытта бірнеше жоғары оқу орындарына барамын деген жоспары бар. Елімізде жыл сайын 17 мың әйел сүт безі обырынан көз жұмады. Осы дерттен емделіп жүргендер қаншама. Алайда қатерлі ісік үкім емес, ерте анықталған ауруды дер кезінде жазуға болады. Осы орайда өңірімізде сүт безі обырының алдын алу аясында 10 күндік өтіп жатыр. Соған байланысты Талдықорған қаласының емханасы шаһардағы сауда орталықтарының бірінде арнайы акция ұйымдастырды. Мұнда тұрғындарға маммолог дәрігерлер кеңес беріп, ультрадыбыстық зерттеуден тегін өтуге шақырды. Мамандардың айтуынша, әйел күнделікті тұрмыс-тіршілікпен жүріп, өз денсаулықтарына мән бере бермейді. Сүт безі ісініп, асқынған уақытта ғана емделуге кеп жатады. Сондықтан қатерлі ісікке шалдықпас үшін ақ халаттылар әйелдерді скринингтік тексеруден жиі өтіп тұру керектігін ескертеді. Мәселен, Алматы облысында өткен жылы 4000 адам медициналық тексеруге келген, оның 17-сінен қатерлі сүт обыры ерте сатысында анықталды. Қазір олар есепке алынып, тиісті ем-домын алып жатыр. Айта кетейік, бұл акция қарашаның 22-сіне дейін жалғасады. Бізге үлкен көмек болды, міне көп кісілер саудада жүргенде мысалы жұмыстар қолдар тимейді, осындай неге көбінесе қаралмайтын. Біздің әйел жылдарға нағыз керек. Не, рахмет сіздерге келгендеріңізге. Қалалық емханада күнде прием жасаймыз, қабылдап әйелдерді тексеріп анықтап ауруларын емделетін адамдарды, әйелдерді онкология диспансерін жөреміз, өзіміз емдесек, қатерсіздік ауруларын емханада емдейміз. Өмір
өмірдің шежіресі өнер, ізгілікке ұмтылып, сұлулықты сезінуде, ұлттық болмысты ұлықтап, дәстүрді дәріптеуде әрине өнердің алар орны биік. Бүгін Жамбыл аудандық мәдениет бөлімінің ұйымдастыруымен Ұзынағашта ағажелер халықтық фольклорлы этнографиялық ансамблінің 30 жылдық мерейтойы аталып өтті. Сонау 1986 жылы Жамбыл ауданында құрылған ағажелер ансамблі күні бүгінге дейін ғасырлар бойы жалғасып келе жатқан қазақ ағажелер үнін ұрпақ санасына сіңіріп келеді. Осылайша ақындар мен батырлар елінің рухани өмірінен ойып тұрып орын алған. Бастапқыда құрамында 40 мүшесі болса, бүгінде қатары сиреп, 25 өнерпаз ғана қалған. Алдының жасы 80-нің сеңгіріне шықса да қарап жатқысы келмейді. Сан жылдар бойы сахнада салтанат құрған ғазиз жандар ұлттық ән мен биден өзге қазақ халқының қолөнері мен салт-дәстүрін жас буынға тынбай дәріптеп жүр. Мәскеу, Польша, Түркия елдерінде концерт беріп, өз өнерлеріне тәнті етті. Еліміздің мерейін өсіріп, мәртебесін көтерді. Тілді дәріптеу, салт-дәстүрімізді, бұрынғы ұмыт қалған әдет-ғұрпымызды, ауыз әдебиетінің көне түрлерін, сосын күн осы міне көне әндеріміз, қазіргі жастар өзінің бір өлеңін шығарып алады, соны айтады ғой, енді біз сол бұрынғы халық әндері, халық сазгерлері, солардың әндерін халыққа әлі де болса паш етуге ниет етіп жүрміз. Жантақтан ине, жаңқадан түйме жасаған жан. Алакөл ауданында ағаштан әртүрлі бұйымдар жасайтын шебер тұрады. Сақтар Ниязбеков әсіресе домбыра, астау, тұрмыстық бұйымдар мен аңқұстардың бейнелерін жасауға құмар. Өнер десе ішкен асын жерге қоятын қолөнерші жайында тілші баяндайды. Алакөлдіктер Сақтар Ниязбеков пен мақтанады. Ол он саусағынан өнер тамған шебер. Бос уақытында ағаштан түйін түйіп түрлі бұйымдар жасайды. Мәселен, шағын шеберханасында қамшының түр-түрі бар. Өнер десе ішкен асын жерге қоятын адаммын. Әсіресе суретпен қоса мына бейне, мына ағаш шебері. Ағаш шеберіне өте жақсы көремін. Сақтар Ниязбековтің қолынан шыққан бұйымдардың өзіндік мәні бар. Ол әрбір дүниенің ішкі және сыртқы мазмұнына ерекше назар аударады. Тіпті құстар мен жан жануарлардың бейнесін ағаштан ойып, айнытпай келтіреді. Жалпы шебер домбыра жасаудың қыр-сырын жетік меңгерген. Енді әр домбыраның өзі өлшемдері болады. Мысалы 38, 44, 47, 48 дейді. Ол оқушылардың несіне жасына қарай табыс бергенін көңілінен шығатындай қып жасаймыз. Кейіпкеріміздің бір ерекшеленетін тұсы тақырып талғамай түжірек қалауымен көргенін, көңіліне түйгенін уақыт тауып тез арада жарыққа шығарады. Жадыран Медетбек, Аяулым Мәдіхан, Ержан Дүйсен, Жетсу телеарнасы, Алакөл ауданынан. Талдықорғанда мүмкіндігі шектеулі жандар арасында үстел теннисінен тұңғыш рет Қазақстан кубогы жолындағы жарыс басталды. Оған еліміздің 10 облысынан 70-ге жуық спортшы келген. Бұл турнир еліміздің үстел теннисінен спорт шебері, еліміздің 6 мәрте чемпионы Виктория Кузнецованы еске алуға арналып отыр. Қазақстандағы үстел теннисін жақсы меңгерген тірек қимыл қозғалысы зақымданған спортшылар түгелдей Талдықорғанға жиналды. Олар 2 күн бойы осында кіл мықтыны анықтайтын болады. Ел кубогының алғашқы турнирі Жетісу өңірінде өтуіне екі себеп бар. Біріншісі, Риодағы паралимпиада ойындарында Алматы облысының өкілі Раушан Қойшыбаеваның күміс медаль иеленгені болса, екіншісі, еске алып отырған үстел теннисінен еліміздің бірнеше мәрте чемпионы Виктория Кузнецова осы аймақтың тумасы екені сеп. Виктория Кузнецова деген біздің Алматы облысы құрама командасының мүшесі болған. Ол Қазақстанның 6 дүркін чемпионы болған. Спорт шебері болған, өте мықты кісі болған. 2010 жылы Гуанчжоуда Азия ойындарының қатысқан. Сол кісінің атына осылай Қазақстан кубогын биыл өткізіп отырмыз бірінші рет. Қазақстан кубогына жаңағыдай чемпионат Қазақстанда болсын, оңай адам келмейді. Ол облыстың жеңімпаздары келеді. Қатысушылар мүмкіндігіне қарай ерлер 6, әйелдер 3 топқа бөлініп сайысқа түсті. Жалпы жарысқа 70-ге жуық спортшы қатысса, оның тең жартысы спорт шебері. Алайда командалық есепте бас бәйгеден Алматы облысының құрамасы басты үміткер саналады. Спортшыларымыздың арасында біздің Алматы облысынан Қазақстан Республикасының спорт шеберлері бар. Дарвина Марина, Цой Виталий, Иванкин Сергей деген спортшылар. Ұйымдастырушылардың айтуынша, осы жарыста жеңімпаздар іріктелініп, еліміздің жаңа құрамасы жасақталады. Олар келесі жылы өтетін халықаралық турнирлерде ел намысын
қорғайтын болады. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Бүгінгі ақпараттар легосындай болды. Назарларыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін.